Таразда қасиетті Қазақ елі атты халықаралық өнер фестивалі өтті. Шетелдердегі қандастарымыздың басын қосқан айтулы жиын биыл 5-ші рет ұйымдастырылып отыр. Оған еліміздің әр өңіріндегі қандастарымызбен қатар Түркия, Иран, Моңғолия мен Қытай, Ресей, Украина, Өзбекстан және Қырғызстан секілді мемлекеттерден 30-дан астам этникалық қазақ қатысты. Айта кетейік, бұл іс-шара отандастар қорының мұрындық болуымен өткізілді. Түркиядан келген қандасымыз Нұрбазар Жәңгірдегі қылғалым шебер, оның туындыларының ерекшелігі суретті ағашқа салатында. Ал биылғы өнер фестиваліне алып келген дүниелерінің барлығы қазақ нақышта. Суретші осы арқылы қазақты әлемге танытқым келеді дейді. Қасиетті қазақ елі болғандықтан, қазақ елінің қасиетті жерлерін, көркем табиғатын бейнелеуді жөн көрдім. Сонымен қатар тарихы, тілі жойылған ұлттың өзі де жойылады демекші. Мен бұрынғы алаш арыстарымыздың бізге берген жаңа өнегесін, сонымен қатар қазақ ұлы тұлғаларының ақылия сөздерін, сонымен қатар ол кісілердің бейнесін бейнеледім. Фестивальге суретшілер мен қолөнер шеберлерінен бөлек дәстүрлі әншілер, күйші, жыршылар да қатысты. Олар атамекенге келіп, өнер көрсетіп жатқандарына дән риза. Әрине, қобалжу толғаныс бар. Дегенмен де бұл біздің сахна, сосын бізді тәрбиелейтін халық, сол үшін басты халыққа ұнаса, осы Тараз жеріне біздің әніміз әуелесі бұл бақыт деп ойлаймын. Сондықтан осы ағжарма көңілге, ақ ниетке, ата жұртымыздағы ағайынымыздың пейіліне тек басымыз дейміз. Жалпы қазір шет елдерде 8 миллионға жуық этникалық қазақ өмір сүріп жатыр. Ал олардың ұлттық болмысын сақтап қалу, тілі мен ділі, әдебиеті мен мәдениетін ұмытпау үшін Сыртқы істер министрлігі бастап отандастар қоры қолдау танытқан түрлі шаралар өткізіліп отырады. Негізінен енді отандастар қоры тек қана бұл өнер фестивалі емес, сонымен қатар шетелдегі қазақтарымыздың өз ана тілін үйренуіне байланысты сол елдерде курстар ұйымдастырады. Қазіргі таңда 8 елде осы офлайн курстар жалғасуда. Шетелдегі белсенді жастарды жыл сайын Қазақстанға келіп, 3 күндік арнайы бағдарлама жасаймыз. Биыл жаңа құрылған Абай облысында өтті. Шетелде тұрып жатқан жастарымыздың, мектеп оқушыларының жаздық лагерлерін өткізіп тұрамыз. Өнер фестиваліне қатысушылар 4 номинация бойынша өзара үздіктерді анықтап, олар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Ал қандастар үшін ең басты сыйлық ата жұртқа табан тигізу екені даусыз. Дамир Берікұлы, Анастасия Сулейманова, Тараз, Хабар 24.